Kazak anqau elge haramza molda deydi. Saudasın kızdıra tüsü üçin halal tirkesin paydalanu soñgu waqtta sänge aynalıp barat. Halal moyınşa halal dükön degender de esip jürmiz, biraq eñ sumdığı Almatıda halal sıra degen ataular payda bolıptı. Bunu turgundar aytıp arnamızga habırlaştı. Алматыны нагыз халал кала дерсиз, себеби мынандай бейберекет илинген жазууларга карап, әрине, кафе мен дүккенди коспаганда халал тиркеси монша, спортзал, ойынхана, стоматология, типти көлүк жуу мен жөндө орталыктарына дейин бар. Каламыздын шетинде орналашкан Айнабулак ыкшам ауданында халал сыра деген сырахана пайда болган. Сырахананын ашылганына 3 жыл болганы менде халал деген жазуу жакында жазылыпты. Тургундардын нааразылык тантып жатканында сондуктан Бир халал деген тамак эмес па? Бир болду го. Киёнун халал араластырат го. Э, бәрі акша го қазір. Заман акша болып кетті қазір. Бәрі сөз акша. Бұл халал эмес го, қайқа бір қыда ки. Бұл халал болмайды. Қамал мен қымыран, қамыз, айран, сүт. Халал сырахананың иесі міне мына жігіт Ханболат Сардаров. Оның айтуынша сыра емес, кәуаптары халал екен. Жарнаманы дұрыс қоймағанын өзі де мойындайды. Мы бараны сами режем, все, мы не покупаем нигде. У нас свои бараны, как бы, да, вот свежий режем. Люди же все знают, клиенты. То, что, а насчет пива, пива разве халал не бывает? Мәселен, 2012 жылы оңтүстік Астанада халал қызметін ұсынушы 100-ге жуық мекеме болса, енді оның саны бірнеше еселене түскен. Лаура Биғали, Думан Сүлейменов, Информбюро 31-ші арна, Алматы.